Екінші деп. Өз секіріп шығып жатыр. Балық бізді күтіп тұр деп қала. Шіріп тұр екен байғұс. Міне. Красавчик. Кәдімгідей ағып жатыр ғой. Ух ты! Чемпион! Мұз ғой. Еріктің ойлап тапқаны. Кешіне. Түркеу. Бейіс алды. Мә дейсің ғой. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға, сіздермен мен Адылхан. Бұл Астана балықшы YouTube каналы. Сонымен не үшін қудыртып мынандай қап-қалың куртка киіп алды деп ойлайсыздар? Қазір бізде 24 мамыр күн жанып тұр, бәрі уже даладан балық аулап жүр. Мен әлі бірақ қыстап жүрмін. Себебі сіздерге сарқып, бізде жаз болып жатса да біз деймізде қысқа барамыз. Қыстан қалып қойған сарқыт сіздерге осы видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Өте керемет видео. Аспанда ай осылай болып тұр. Палаткіде отырық, кеше түнде сағат 2-лерде келдік. Келіп бурымыз сындырып алдық. 5 тесікте ары қарай сынып қалды. Сосын бур бүрден сұрап алып тесіп алдық әйтеуір. Енді мына кеше тескен тесіктеріміз қатып қалған бір-екеуі, соны не істеу үшін міне еріп мастер бірден істеп жатыр. Қазір осымен тесеміз деді. 19 ғасырдың способын қолданып отырмыз. Бірден істеп жатыр қолдан. Өнекі. Мына жерде қармақтар қойып қойдық. Палаттың ішіндеміз. Мынандай газ бар. Мына? Қалай? Әдемі теседі. Машинаның баллонын кілті. Күректің сабына байлап алдық та осылай істеп қойдық. Сымда жоқ, жіппен байлап қойдық. Қолда не бар, содан істеп алдық қош машинан кезде. Осылай қатып қалып жатыр. Аяз күн. Борымыз біздің қазір көрсетем сіздерге. Борымыз ортасынан бөлініп қалды, короче. Бор жоқ бізде енді. Қай тесіктер бар, сол тесіктер ғана олаймыз. Машинамыз тұр біздің. Мінекей, осылай тесіп жатыр. Тесігін үлкейтіп жатыр. Қатып қалған бәрі. Мынаны тазарту керек. Бәрін үстіп тексеріп шығатыр қой. Міне, жұмыс істеп тұр. Осылай істеп алсаңыздар болады. Баллонный кілт. Ағаш, міне жіп. Мұзға суға салып бүйтіп қатырып аласыздар, болды. Ұстап қалады насмерть. В общем, тәртен бір көксерке ұстап алдық. Мінекей. Мынан флажогы тұрмаған. Мынасы қатып қалған ғой. Соны тексеріп мұзбен ойып, жана ерікседі ғой, қолмен орап, соны әйтеуір тесіп алдық та. Бұл тескеніміз жақсы болды, мына ішінде көксерке жатыр ғой. Ән көршілердікі тоже флаг тұрып тұр. Жақсы. Басы шама тазалау керек аны. Сят. Давай, бисмилlah. Красавчик. Екінші де флажок тұрған жоқ. Флажок тұрмаған. Сонда мына мұз қатқап тұр ғой, Түнде походу флажок тұрмайды ғой деймін. Жақсы. Киіп бәрін естіп тұрса. Үйге қайта берейікші. Мынау нормально қара. Бойға екен андағы. Керемет. Давай, тық көршілерге көрсетпе, соседтерге көрсетпе. Мұз қатқан. Жөк айланбайды, флажок тұрмайды. Сол себепті керемет жағдай. Тірі балықтар мұнда жүр. Мұндай неға қосып қойған. Повер банкалық қыла. Не бар? Ауа алып тұратын. Насос ауа алып тұратын балықтар өлмейді міне. Ішінде жүзіп. Солай енді бесеуі ма қалды. Бәрін тазартып шығамыз. Солай, сағат бір неше болып жатыр екен? 9 болған шығар, я? 9 болып қойған шығар шамамен. Телефоным қайда мен? Қазір қарай салайыншы. Сағат неше болып жатқан? Мә, қайдағы 9? 11-ге 10 минут қалды. Мә дейсің ғой.
біраз жүріп қалыппыз ғой. Жақсы тез онда ауыстырып тек. Міне буыр. Кеше 5 тесік тесті де мына жерден үзіліп қалды ғой. Шіріп тұр екен байғұс. Міне. Бөлініп қалды екке. Мынаны білмеймін, былай сыларқылайтып алуға бола ма, болмай ма? Сосын дұрыс тисе ма, дұрыс теспей ма, көру керек. Бір сыларқылайып қалай болады екен. Бөлініп қалды кеше. Түнде келдік қой біздер, кеше түнде келдік. Саат 1-лерде ма, 12-лерде ма келдік. Сол 5 тесікте соны лескалар жетпей қалды. Лесканы жалғадым. Түнімен отырып палатканың ішінде. Сосын мынау жігітке бардым, ол жігітте шуруповерт екен. Ол шуруповерттің өзі сындырып алған. Тұр ғой. Ақ палатка. Сол өзі сындырып алған шуруповерттің. Ол айтады, мен де сындырып алдым дейді. Сосын ар жігіттерге бардым. Ол жігіттер берді буырын. Тез мәжден тесіп алдық. Солардың мен палаткаға 2 тесік тесіп алдым. Сонымен отырық. Буыр сынып қалды. Буыр жоқ. Сосын манаған анам басына қолдан баллонай кілтті ар жағын орап. Сонымен тесіп шықтық қой. Қатып қалғандар. Солай болып тұр ошым айтқан кезде. Мына көршілер лешті қырып жатыр. Қойдым, мына қараңыздар. Қараңыздар, Павлок. Мына қай кезде тарту керек екенін білмеймін бірақ. Леш келді. Ача. Алақандай. Мен сезе алмай жатырмын, қай кезде алу керек екенін. Түсінбей жатырмын. Хоп. Бар. Елге тат қойдым. Mınanaylar şakrar ekan. Nekin андай kırpmay. Ana şayqamasam bo'lmay jamam ketdi. Şaka bo'ldi. Oş bunun yanday rezinkliği basın bir aşağısında. Kurtları salırız. Esinde. Salırız. Көрейік мына қанша қандай балық түседі екен. Уқти! Маған бірден жақсы бірден түсті. Оқын болсын. Оқын түрін көрмедік қой. Жақсы бірден түсті маған. Братва! Мына қараңдар қандай. Братва! Өлек ал сырттан ең болатқан. О! Бар, біреу. Кеттік. Тез. Тұрып барамыз. Көксеркеге асықпауға болады негізі. Бірақ сонда да қасына барып күтіп отқан күшті ғой. Қасына барып күтіп алғанға жетпейді. Кеттік. Көрейік. Көршілермен тағы қойып тастады. Жалаушамыз тұрып тұр. Балық бізді күтіп тұр деп қаласың. Әлі бар лескісі. Әлі бар. Al gittik. Göremiz. Bak. Ben aman esen alıp sen. Basık be. Oba! Ай, красавчик. Сен де выйдешь керек чи? Иә, стандарт. Соларына балықтырғанда. Керемет. Чемпион дейсің ғой. Тісін қарашы, мысықтың тісі секілді.
Senin botindan da ne bakın? Oha, секір шығып жатыр. Шай ішуітса не әдетте осы балық? Ішкізбейді? Көтерді. Қандай жібет тартып жатыр? 6 метрден. Көтерді. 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 Күтпейсің осылай тақ. Қайтамады. Жәнеңде болып тұр ғой. Тағы көтерсін өз тағы. Алдан көтеріп тұр. Басты. Отыр. Қармағымды алып бұрадыр ғой. Андай газ баллон қойсаңыздар, арасында сыртқа шығып кіріп отыру керек. Мана сыртқа шығып кірген кезде мана иіс асып тұру газдан. Мына дұрыс жанбайған кезде шайқап жібересіз, кетеді. Или форчиканы ашып қою керек. Шығып палаткіден. Газымыз таусылып қалды. Сондықтан жылу салқын болып кетті палаттың іші. Үйреніп қалады екенсің ғой жылыға. Шәләп реттей береміз заттарды. Шәләп жиналамыз. Себебі қалаға ерте жетіп алу керек. Қалада шаруаларымыз бар. Оның үстіне кеше біз түнде келдік қой. Міне мынандай судактар түсті ғой бүгін. Бір көксерке. Міне екеу. Міне үшеу. Сосын міне мынандай ақ балықтар. Қатып жатыр ғой бәрі. Ұрса олап тарсылдан дауыс шығатынын қарасың. Мұз болып жатыр ғой. Мұз болады, қатады, жып-жылтыр болып жатады. В общем, солай. Нормально негізі. Тағы бір 2-3 судак болғанда вообще күшті болушы еді негізі. Бірақ бұйырған осы. Ой, енді шешіле ме десеші. Қандай нәрсе. Бұл мұзды оятын біздің қолдан жасаған еріктің. Көрдіңіз ба? Кеше біз газ баллонды алып едік қой міне. Заправка легенде 1 литр ғана кетті ғой ішіне. Бүгін жетпей қалды бізге. Ең соң бет ашып жатырық қой. Сүтсек ішінде толған су ғой. Қараңыздар. Көне ағып жатыр ішіне. Мындай бір нәрселер. Қоқсықтар шығып жатыр ғой. Е. Газ жоқ, ішінде су да конденсат. Мындай жинап қалған ғой толып. Сонда кеше біз 1 литр ғана жақтық қой бұл. Кеше құйған 1 литрді ма? Иә. Су ғой. Кәдімгідей ағып жатыр ғой. В общем, осылай газ баллонды заправка келген кезде бірінші төңкеріп ішіндегісін ағызып жіберу керек, сосын барып құю керек. Оны да біліп жүру керек. Келесіде білетін боламыз. Әйтпесе мынау жетпей қалды бізге. Жона обед пісіреміз десек болмай қалды. Обед ішкен жоқпыз. Шай іштік. Нан мен шай іштік, обедіміз сол болып кетті ғой. Мынау жақсы нәрсе екен негізі. Мынау 300 теңге тұрады арендасы, мынау 600 теңге ма сондай тұрады бір күнге. Жине алып жатырық. Қазір тірі балықтарды жіберетін боламыз. Вячеславканы Көркейтін жерді басын. Иә. Балықпен тірі балық жібереміз Вячеславка. Көбейтеміз балығын. Ал кет. Біреу. Екеу. Қайда. Үшеу. Төртеу. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Бітті. 12. Бәрі кетті ма? Иә, бәрі кетті. Сонымен дәл осылай біздің видео аяқталды. Көргендеріңіздей өте керемет болды. Осы видео қалып қойған екен. Енді келесі видео ашық судан балық аулағанымыз болады.
Егер сіздер тағы да мен қыста балық аулаған көргілеріңіз келсе, мына жерде подсказка шығады, сол жерден подсказкадан көрсеңіздер болады. Астына міндетті түрде комментарий жазамыз, каналға тіркелеміз, достарыңызға таратамыз, аман боламыз, сау боламыз.